24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Үнгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әртестерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Елордада Астана қаласы әкімдігі мемлекеттік филармониясының үрмелі ағаш аспаптар квинтетінің концерті болып өтті. Кеш бағдарламасында классикалық туындылармен қатар заманауи туындылар да орындалды. Көрермендер Гершвин әуенін бастап, Дидердің алуан түрлі музыкасының тыңдарманды атанды. Ал айрықша жаңа жылдық атмосферасын тудырған жайт Щелкунчик балетінің увертюрасы болды. Әрбір концертке жаңа бір премьера, жаңа туындыларды енгізіп отырмыз. Ғасырдан ғасырға сазгерден сазгерге берілетіндей концертті бір тұтас етіп өткізгенді қалаймын. Ескі әуенді қайта-қайта орындай бермес үшін осындай бір қызықты тізбек құраймыз. Әуенді алуан түрлі етіп әрлеуге тырысамыз. Сол себепті көптеген басқа орындаушыларды шақырып отырмыз. Ұжым өз концерттеріне түрлі аспапшыларды шақырып отыр. Олармен бірге жұмыс істеуге тырысып бағуда. Бүгінде үрмелі аспаптар квинтетімен қоса саксофон, фортепианода үйлесім тауып отыр. Бұл кеш өзімен бірге джаз және классика синтезін танытатын Дидер шығармасының тұсаукесерімен ерекшеленіп отыр. Заманауи шығармалары біз үшін өте қызықты. Біріншіден, онда классикалық музыкада қолданылмайтын көптеген әртүрлісі қазіргі заманғы әдістерге толы. Сондықтан да заманауи туындылар былайша айтқанда тәжірибе жасап көруге мүмкіндік береді. Үрмелі аспаптар квинтеті әр жолы өзін түрлі жанрда көрсетуге және өз тыңдармандары үшін қызықты керемет әуен орындап беруге тырысуда. Бұл кеш осыған дәлел болып отыр. Алдарыңызға бұлайда Қазақстанның мәдени өмірінің бөлінбес тетігі болған адамдар мен оқиғаларды ұсынамыз. Естай Мырзахметов 1927 жылдың қаңтарында туған. Ол Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетінің журналистика бөлімін тәмамдаған. Кейін өзін осы салаға толығымен арнайды. Шығармашылыққа ерте жасынан Ұлы Отан соғысының қаһарлы жылдарында бас бұрған. Оның алғашқы әңгімелері мен очерктері Пионер балалар журналы беттеріне шыға бастады. 1961 жылы Сынған шаңға балаларға арналған әңгімелер жинағы жарыққа шығады. Бұдан басқа автордың белгілі шығармалар қатарында «Медет», 15 жыл өткен соң, «Туған күн» және басқаларда бар. Жазушының шығармашылығындағы ерекше орында тарихи тақырыптар алып отыр. Тезекбай, Біржан Сал, Ақан Сері, Өкілі Ыбырай сынды ақын сазгердің өмірі мен қайраткерлігіне арналған тарихи зерттеу түріндегі туындылардың да автор болып табылады. Сондай-ақ оқырмандарға Мырзахметов аудармашы ретінде де жақсы таныс. Оның арқасында әйгілі дат жазушысы Мартин Андерсен Негесінің «Жанетта» романы, Ганс Христиан Андерсеннің ертегілері, татар жазушысы Шәміл Усмановтың повестері мен әңгімелері қазақ тіліне аударылған. Естай Мырзахметов Көкшетау қаласының құрметті азаматы және Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері белгісімен марапатталған. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры «Менішпеген уарма» спектаклімен ерекшеленбек. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры баршаңызды Аида қойылымын тамашалауға шақырады. Мулин Ружға шақыру спектаклімен Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ балалар театры ерекшеленбек. Ищите женщину қойылымын Лермонтов атындағы орыс драма театры сахнасынан тамашалай аласыздар. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз.